Кеңес үкіметі отарланған қазақ халқын қанды шеңгелінен шығармау мақсатымен 3 түрлі қанды қақпанға құрылған түбірлі саясат ұстанды. Олардың алғашқысы қазақ жеріне келімсектерді қоныстандыру тәсілімен жерін тартып алып түпкілікті меңгеру болатын. Одан соң христиан дініне шоқындыру арқылы орыстандыру. Ең қауіпті нәрсе қазақтардың ұлттық санасын оятпау, азаматтық сезімін өшіріп, рухани құлдыққа таңу болатын. Болыстық сатылы сайлау жүйесін орнықтыру арқылы рушылдықтың отына май құйып, өз-өздерімен жауластырып қою еді мақсаты. Бұл қаскөй құбылыстың зардабын 19 ғасырдағы қазақ ағартушылары сезініп, өздерінің іштей қарсылығын шығармаларында біршама байқатты. Дәстүрлі дінді ұмыттырмай, діліне берік болуды насихаттаған шығармалардың бірегейі Шәкәрім Құдайбердіұлының мұсылмандық шарты болатын. Алаштың абзалы Шәкәрім Құдайбердіұлы өзінің туындыларында Алланың ақ жолын барынша насихаттап, ұлтымыздың әділет ұранына айналдырды. Ол өзінің бай мұраларында қасиетті Құранды және пайғамбардың хадистерін баяндай отырып, ұрпақты қазақтың ата танымынан, тарих тамырынан ажырамауға үндейді. Шәкәрім Құдайбердіұлының мұсылмандық шарты кітабында адамдардың хақысы туралы, адамның мінез құлқы, ауыр кіші күнәлар, ұлы жаратушының нығметіне шүкірлік ету, адамның бойындағы жақсы ниеті, адал істермен үндесетін исламның шариғат үкімдерін терең талдайды. Қазақтың көшпенді салтындағы кейбір салт пен амал әрекеттерге дініміздің шариғи ілімдеріне сүйене отырып түсінік береді. Шығармасында мал сою, неке қию, жерге ие болу, аманат, еңбекақы жайында мол мағлұмат береді. Шәкәрім шығармасында дәстүр мен исламның тоғысатын тұстарын да тарқатып түсіндіреді.